түркістан облысында жыл басынан бері 80-ге тарта заңсыз ойынхана жұмысы әшкере болды олар үйлердің жертөлелері мен кәсіпкерлік нысандарынан жасырын ойын залдарын ашып алған мұндай нысандар өңірдің барлық аудан қалаларынан табылып отыр Реттік шарлар барысында 78 нысанның қызметі тоқтатылды 55 бес қылмыстық іс қозғалып 50-і сотқа жолданды қалғандары тергеліп жатыр сондай ақ ұйымдасқан қылмыстық топтың төрт мүшесі сотталды жетісай ауданында бірнеше точкаларды жаңағы ойын залдарын ұйымдастырып төрт азамат бүгінгі таңға оның розыскте бізде екі азамат екі азамат розыскте қалғандары әртүрлі жаңағы алты жеті жыл аралығында қазір сотталып отыр